Ақтаудағы 20 жас сарбаз әскери борышын өтеуге Алматы облысына аттанды. Олармен салтанатты қоштасу рәсімі облыстағы ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі департаментіне қарасы 1-ші жағалау күзеті дивизиясының шеру алаңында өтті. Салтанатты шараға облыстық шекара және қорғаныс басқармаларының әскери қызметшілері, ардагерлер қатысты. Әскерге шақырылғандардың туыстары мен жақындары келіп, олардың отан алдындағы борышын абыроймен атқаратындарына сенім білдірді. Сарбаздар, сіздерге тек жақсылық, жолдарыңыз оң болсын, ата-аналарыңыздың абыройын асқақтап, елімізде аман есен борыштарыңызды өтеп, елге оралуларыңызға тілектеспін. Еліміздегі Қазақстан Республикасының азаматының отан алдындағы, елінің жерін алдындағы қасиетті борышы, біздің міндетіміз алдағы уақытта сіздермен бірге осы еліміздің, жеріміздің тыныштығын, тұрақтылығын, бейбітшілігін күзету. Соған күнделікті өз қызметімізбен үлес қосатын боламыз. Оған сенімдімін. Алматы облысында оқу-жаттығу орталығына жарты жылға жолдама алған сарбаздың бірі Сүндетхан Күзекбаев алты айлық оқуды аяқтаған соң Ақтауға келіп әскери борышын өтеуді жалғастырады. Маңғыстау облысының жастары Алматы қаласында шекара қорғауға кетіп баратынбыз. Өзім Маңғыстау облысы, Ақтау қаласының тумасымын. Маңғыстау облысының жастары болғаннан кейін өзіміздің жерімізді қорғауға атсалысамыз. Берекелі шараға келгендер мұнайшы мәдениет үйінің өнерпаздары ұйымдастырған концертті тамашалады. Ал жас сарбаздардың ата-аналары мен туыстары дәстүрлі түрде сарбаз ботқасы мен қара шайдан дәм татты. Алда күзгі әскерге шақыру науқаны аясында ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметіне облыстан 100-ден астам азамат қызметке аттанады. Шекара департаментінің оқу-жаттығу орталықтарына барғандар облыстық департаменттің бөлімшелерінде одан әрі қызмет ету үшін оралады. Жұмазия Оразай, Надыржан Спандияр, Дидар.